Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Раха Блокс. Достар, біз бүгін Roblox ойнайтын боламыз. Иә, достар, бүгін біз ойнайтын түрмеден қашатын боламыз. Көріп тұрғаныңыздай, уже біреулер қашып жатыр. Так, бүгін бізде өте қызықты ролик болатын болды. Иә, достар. Так, достар, алдыңғы бөлімде бізде жазған подписчиктер бар екен. Үлкен-үлкен рахметімді білдірем маған поддержка бергендеріңіз үшін. Иә, каналыма жазылып, арнама лайк басып, арнама тіркеліп отырыңыздар. Ал біз видеомызды жалғастырамыз, достар, кеттік. Так, кішкене жақындатамыз. Так, ой, мына жерден қашу маған әшейін сән ғой, достар. Бізге көрсетіп қойған, қай қашу керек екенін стрелка көрсетіп қойған. Міне, кімнен қашамыз? Кім қуалайды бізді? Скиндар ғой анау, достар. Ой, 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 охрана қуалайды екен ғой. Ағай, жете алмайсың. Жете алмайсың маған, ағай. Чё-то бүгін қорқынышты емессің ғой сен. Достар, жете алмайды маған. Ай, шаршап қалдың ба? Кезей. Жарайды, достар, бүгін біз тез-тез мынадан, охранадан қашатын боламыз. Ана жерде охранять етіп жүр ғой өзімен өзі. А, жоқ, мен ой. Ой, дей ма? Ой, дей ма? Чё-то прикольный охрана ғой мынау. Сүйкімді охрана ғой мынау, достар, сүйкімді полицейский сияқты ғой. Так, мен ана жерде нечаянно білмей қалдым, құлап қалдым. Так, достар, кеттік. Мына мен шыққан бөлме ма, сондай ғой баңелдегі. Мына жерден былайынан хоп деп секіру керек еді ғой. Хоп деп секіреміз. Так, мына жерге даже хоп деп секіреміз. Так, от первого лица қосамыз колонизацияның ішіне кірген кезде. И, обай, мынаны қараңыздар, достар, скиндарын. Ма, достар, мынау жел итереді. Ой, маған әшейін сән ғой ондай. Әшейін. Деп әшейін сән секіре саламын ғой мен. Так, тұрамыз осылай. А, деп секіріп кетеміз. Короче, достар, көрдіңіздер ма? Ойбой, мына киім қараңыздар. Джентльмен ғой мына жігіт деген. Мына мен ұқсаған біреу айтар мынау. Ана вообще өліп қалып жатыр, ойнамайды. Жарайды, ол қазір бірдеңе алып жетеді ғой әйтеуір. Мынау не, лава ма, достар? Өліп қаламын ғой мына кезде. Так, түсіндім. Лава емес, кислород па? Кислород. Кислородқа түсіп кетпейміз, мынаны қосуымыз керек сияқты. Белгі көрсетіп тұр бізге. Так. О, секір. Отлично, достар. Лайк, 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 подписка, лайк дейді ғой мынаған. Так, бізге мынаны іш деп тұр. Не мынау? Опа, бірдеңе іштім. Ойбай, мына тез жүгіре ма не? О, тема ғой, достар. Так, бізде портал шығып тұр, мынау не? Мынау вообще не бәле? Ладно, достар, видеомызды жалғастырайық. Деп секіреміз. Деп, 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 деп секіреміз. О, опа, опа, опа. Ой, ойбай, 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 кешірім сұраймын. Кішкене қалды, кішкене өліп қалуым кішкене қалды. Так, оп деп секіреміз. Уақыт ұстап алу керек қой, достар, секіретін моментте тезірек басып қалу керек та ша. Сол кезде әдемі секіріп кетеді екенбіз. Паркур ма, қарасаңыздаршы. Бір попыткамен, достар, бір попытка өтіп кетемін, көрдіңіздер ма? Тема. Так, өте қызық болып жатыр. Түрмеден қашуымыз керекпіз тезірек. Так, төбеге шығамыз. Түн-түн-түн-түн дей ма? Ой, біз қайға келдік? Мамамен сөйлесуім керекпін. Либо досыммен сөйлесеміз а деймін. Кіммен сөйлесем мен мына жерде? Звонок тұр ғой. А, ойбай. Просто терезені сындырады екенбіз ғой, мен тупо андай. Сөйлесеміз деп отырмын ғой. Так, бізге неде бір балаға жетіп алдым. Сигма бой деген бір балаға. Сигма бой дейді. 78 бірдеңе бірдеңе номер жазып қойыпты. Не деген никнейм мынау, әдемі ой. Ой, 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 охрана чё-то бізді іздеп келді ау деймін. Саламатсыз ағай. Ұйықта. Ой! Кілт ал дейді, кілт ал дейді. Тезірек кілт алайын. Кілт алдым. Ағай қай жақта біздің ағай? Ағай кетіп қалды. Ағай, қалайсыз? Ағай, барып шайыңызды іше берсеңізші, біз просто әжетхана барып келеміз де келеміз, болды. Қасымда Сигма бой айтып жатыр. Іші ауырып жатыр екен Сигма бойдың. Ағай кетіп қалды шай ішуге. Айттым ағай, мен ағай мен айтқанды тыңдайды. Сигма бой, сен дұрыс сөйлесе алмайды екенсің. Library не дейді? Не істейміз? О, кітапханаға келдік. Кітап оқимыз ба? Сигма бой. Анан қосамыз. Опа, бірдеңе көрсетті. А, арттағы бірдеңе пещера ашты бізге. Цехқа кіреміз. Тема, тема. Кеттік. А, айналып барады екенбіз ғой. Екеуміз, Сигма бой екеуміз тіреліп қалдық қой. А, Сигма бой екеуміз скиндарымыз бірдей екен ғой. Так. Опа, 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 опа. Музыкасы да әдемі болып жатыр. Тан-тан-тан-тан. Так, біз қай жерге келдік? Ой, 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 мына жерден әшейін өтемін ғой мен. Өтсей, досым. Сигма бой, саған сенемін ғой. Ең басы розовый киініп алмашы. Главное, розовый киіп алма. Мына жерге өт. Кеттік, Сигма бой. Бірге өтеміз. Надеюсь, қасым Серік қосылды ғой. Е, мә, нері айдаһар тұр. Так, а, ананы та қосамыз ба? Тема, тема, Сигма бой, давай кеттік. Так, нерге барамыз? Өлә, өліп қалдым. Жоқ, достар. А, қосыппын, қосыппын. Кеттік, Сигма бой. Сигма бой, мен күтіп тұрған, молодец, достар, осындай достар болу керек бізде. Так, күте тұр, досым. Не мынау? Фанта ұқсап. Шөлеп кеттім мына түстің көріп. Андай, ой, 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 ой деп қоямыз. Первый, от первого лица секірейік мына жерде, оп-оңай екен от первого лицамен. Түсіп кетпе, Сигма бой. Сигма, Сигма бой дейтін бір музыка бар ма әйтеуір? Ей, бос. Ап, бәрекелді, Сигма бой. Түсіп кетті. Давай, Сигма бой. Әй, мен күте тұр, қазір келем. Кішкене менің сетім ұстамай қалды. Ой, рахмет, күткеніңе кеп қалдым. А, кеп қалдың ба уже? Кеттік онда. Так, Сигма бой, мына жерден ржавчина балтадан, балғадан абайлайық. Балға ма, балта ма еді? Ұмытып қалғансың. Так, жүгіреміз, тікендер ма не? Күте тұрайық. Ей, досым, абайла, Сигма бой. Өтіп кетейік мына жерден. Бір попыткамен секір. Ой, Сигма бой, саған сеніп атсам. Ап, бәрекелді, Сигма бой. Наңырың сырып қалды. Ана тұр Сигма бой. Ей, досым, менің кішкене андай болып қалды. Телефоным қуып қалды, қазір келем, күте тұр. Келдім, досым. А, келдің ғой уже? А, кеттік онда. Так, онда главное мына жерден өліп қалма бол, Сигма бой, сенің ба? Саған сенемін. Так, хоп деп секіреміз. Давай, бро. Ай, молодец, маған тартқансың ғой сен. Ей. А, мынаны шығамыз ба? Кеттік, Сигма бой. Так. Ойбай. Мына жерден тікенге басыма тиіп кетейін деді ғой. Ой, молодец, Сигма бой, моя школа, моя школа, Сигма бой. Ағашқа жай секіру керек. А, бәрекелді, Сигма бой. Ей, мен әдейіге істедім. Потому что мен сені өлтіргім келді. Ха-ха-ха-ха-ха. Қазір келем, күте тұр. Мына Сигма бой қуа ма деймін? Ей, ей, қайдасыңдар сендер? Эх, қап бәлем, сендер таппай жүрмін. Так, охрана что-то бүгін жынданып жатыр. Сигма екеуі мені өлтіргісі келіп жүр. А, Сигма бойдың. Ойбай. Ұсталдың ба, бәлем? Тоңқайып қалғансың ғой. А, мынау да ұсталып қалды ма не? Да, достар, мына что-то охрана өте ашулы. Ашулы, ашулы бүгін біздің ағайымыз. Так, Сигма бой тоже ұсталып қапты. А, төбе көтеріліп жатыр. Че там, Сигма бой? Охранадан қашып кеттік. Бірақ мені ұстап алды бір рет. Надеюсь, сен де ұстады ау деймін бағында. О, досым, не істейміз? Досым? Қая кетіп қалдың, досым? Келсе, Сигма бой. Мынау не, чикен ба? А, чикен атамыз, чикен. Чикен. Мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә, мә, ағай. Қап бәлем десе сен нервыма тидің. Ай, басым. Мә. Не болды мынау ағайға? Ағай, қарныңыз ашып қалған ба деймін, сіз ұшып кеттіңіз ғой тамақ жеп алып. Пучуң, қарасаң. Е, мана гриль тәм ашып жатыр, қарасаңыздаршы. Достар, Сигма бой мені лақтырып кетті, ана жаққа кіріп. Мына жерге кірді, қашып кетті ғой, ағайдан қорықты ма деймін. Потому что маған сенбеді да, мен өте алатынымды білді да ше, и мен өлетінімді білді ма. Достар, бір попытка қараңыздар. Гриль. Қолымызға гриль алып алдық, главный қазір. Ағайды өлтіреміз. Чу. Чу деп. Так, мына мен, а, ойбай, жанымды алды ғой. Так, от первого лица алып тастайықшы, нервқа тиіп кетті ғой. А, потому что біз грильді алсақ, от первого лица өзі қойылып кетеді екен. Так, біз бұл жерге келдік. Эх, Сигма бой. Жан досым деп қойды. О, Сигма бой. Досым, қалайсың? Мә, екеуміз көрмегелі біраз жыл болды ғой. Ей, мен просто ар жақта бір қыз шақырып қалды, и бір қызбен танысып алдым. Кешірім сұраймын, досым. Күткен үшін рахмет. Кеттік, ал бірге жалғастырайық. Все, все, досым, кеттік. Сен слабый екенсің онда, досым. Все, сен Сигма бой десем сені, Сигма бой деген атқа лайық болмай қалдың сен, досым. Достар, короче, Сигма бой айтады, қыздармен сөйлесіп қалдым дейді, танысып алдым дейді. Бағана бір қыздың духын иіскеп, содан кетіп қалдым. Ай, Сигма бой, жүрсе кеттік. Мен саған сеніп отырмын ғой. Кеттік, бол, ағаштар таскать ет. Так, мен уже өттім, Сигма бой. Мә, Сигма бой маған жете алмайын деп тұр ғой. Босай, досым. Ей, қоя тұршы, маған қыздар жазып жатыр. Кешір мені, досым. Мә, ана Сигма бой слабый болып қалды. Ана никнейм, а, өлі, ана өліп қалды. Кете бер өзің. Короче, достар, кете бер дейді өзің. Жарайды, онда кетейік. Кетейік ал. Чикен ату керек еді ғой. Опа! Ей, ух ты! Мә саған. Ағай бүгін жынданды, достар, қараңыздар. Хап, бәле, мен сені нервыма тидің. Қазір өлтіретін боламын сені. Мә саған. Ой, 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 ағай, мен өлтіре алмайсың сен. Мынаны қараса сен. Чу. А, чикен істемейді екен. Кешір, кешір, ағай, чикен істемейді екен. Чикенге қойып қойыпсың ғой. А, щитін қосып тұр. Басай, мә саған. Мә саған. Мә. Е, мына щитін нервыма тиіп тұр ғой. Ағай, щитіңізді аласыз ба кішкене? Тигізе алмай жатырмын. Мә саған. Уиу. Жұмыртқа атып жатырмын, қараңыздар, достар. 20 жан алды. 20, 10, 5, ай, ай, ай. Ей, басым тағы ауырттың. Не болды, ағай? Ойбай. Е, ма, ағай. Ұшып кетті, ағай. О? Мен? А, түрмеде. Так, секіреміз. Хопа, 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 хопа. От первого лица мен тема кетеді мына жерде, достар. Ойбай, ойбай. Так, алып тастаймыз. Так, мен жеңдім, достар, қараңыздар. Ура! Достар, жеңдім, көріңіздер ма? Так, достар, осымен видеомызды аяқтайтын сияқтымыз. Оқтайынан қараңыздар, секіруге болады екен. Ой, ой, ой. А, қайтадан бастап жүр. Так, достар, осымен видеомызды аяқтайық. Көргендеріңізге рахмет. Арнама жазылып, лайк басып, достарыңызға жіберіңіздер. Roblox тюрьмадан қашу керек екен. Қаша алмай жүрген болса, осы видеоны жіберіңіздер. Так, достар, осымен видеомызды аяқтайық. Қазір соңғы видеода уже Антарктидадан тауда екенді видео шығады, соны қазір экранға шығады, соны көріңіздер. Всем сау болыңыздар, достар.